أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті мұсылман бауырлар, құрметті жақсылар. Алла Тағала әрбір атқан таңымызға, батқан кешімізге Алла Тағалаға сансыз шүкіршіліктер айтайын. Өйткені адам баласының бұл өмірдегі негізгі мақсаты ол Алланың алдындағы есеп. Бұл өмірге Алла Құдай біздерді өзінің құзырында есеп алу үшін жаратқан болатын. Мынау бүгінгі сіздерге айтқалы отырған тақырыбымыз да Алланың алдындағы есеп, яғни қиямет қайым. Шын мәнінде бауырлар, бұл нәрсе біздерге өте маңызды. Өйткені біздер өмірде көбіне сол дүниеміз бен ақиретіміздің қайсы бірінің маңыздырақ екенін білмей жатамыз. Адам баласы үшін әлбетте өмір сүріп тіршілік қылғасын өмірі маңыздырақ болады. Бәлки біздерге Құдай жүрегімізге иман ұялатқаннан кейін біздер Алланы танып, Алланы біліп, қияметтің бар екенін біліп, жәннат тозақтың бар екенін біліп, Аллаға иман келтіргеннен кейін, осы дүниелерге иман келтіргеннен кейін біздер үшін әлбетте ақирет маңыздырақ болмақ. Өйткені дүние ол уақытша ғана, яғни қамшының сабындай қысқа ғана. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала осы дүниенің қысқалығын мынау адам баласының кірпік қаққанындай, тіпті сол кірпік қаққаннан да тезі өтеді де кетеді дейді. Сол себептен біздер иман келтіргесін Аллаға, біздер білеміз, бұл дүние уақытша екенін, бұл дүние жалған екенін. Және де Алланың құзырына барғанда біздер есеп береміз. Сол есептен біздің нәтижеміз қалай шықса, біздердің барар мекеніміз, мәңгілігіміз соған байланысты болмақ. Демек бауырлар, біздер бұл дүниеде мынау санаулы ғана өмірде біреуге ерте, біреуге кеш, біреуге аз, біреуге көп, Алла Құдай біреуге қарттықты нәсіп қылса, біреуге нәсіп етпейді, жас кезінде кетіп қалады. Шын мәнінде бұның бәрі бауырлар уақытша ғана дүние. Және де ғайып болған дүние. Алла Құдай біздердің бұл дүниеде қанша уақыт, қанша сәт тұратынымызды жасырып қойды. Біздерге ол белгісіз. Демек белгісіз болғасын біздер әрдайым Алланың құзырына оралатын уақытқа дайын жүруіміз керек. Міне, біздер үшін сол маңызды болмақ. Алланың құзырына барғанда жаңағы алғашқы сөздерімде айтылғандай, біздердің ақиретте Алланың құзырына барған кезде есебіміз болмақ. Сол есеп күні біздер мына дүниеде осы ғұмырда қалай өмір сүрдік? Жақсы амал жасадық па, жаман амал жасадық па, күнәмізге белшемізден баттық па, жоқ сауап амалға әрдайым жақын болып, ат салысып, сауапты істерде төбемізді көрсетіп, әрдайым сауапты істерде жүрдік па. Міне, осы нәрсенің барлығы ақиретте біздің есебіміздің, нәтижеміздің қалай болуына алып келеді екен бауырлар. Сол себептен мына дүниеде Алла Тағала сіздермен біздерге ескертіп айтады. Әрдайым адалға жақын болыңдар, арамнан алыс болыңдар дейді. Жақсыға жақын болыңдар, жаманнан алыс болыңдар дейді. Әрбір істеріңде ақ пен қараны ажыратып үйреніңдер. Өйткені адам баласы өзінің нәпсісіне, өзінің қалауына қарап күнәні көз жұмып, сол күнәні де өзі үшін адал етіп, өзі үшін жақсы іс етіп, сол күнәні де еш қорықпастан, ойланбастан жасай береді. Бұл Алла Тағаланың алдына барғанда үлкен азап болады. Сол себептен Құран-ы Кәрімде бауырлар Алла Тағала айтады: «Ла тақфу ма лайса лака бихи илм» дейді. Сендерге бір нәрседен хабар берілмесе, ол туралы сөз қатпаңдар. Яғни оны іске, амалға асырып, ол туралы өздерің білімдікке салып, амалға асырмаңдар дейді, және де айтпаңдар дейді. Өйткені инна сама, есту, фуада, жүрек, күллі улаика кана анху масулан дейді. Әрбір адам баласының көру қабілеті, есту қабілеті, жүрегі әрбір ақирет күні сұралады дейді. Оның бәрі бізге уақытша берілген аманат. Бүгін сізге қызмет қылады. Бір нәрсені көресіз, бір нәрсені естисіз, бірақ ертең ақирет күні сіз сол Алланың берген аманаттарын дұрыс қолдана алмасаңыз, ақирет күні сізге қарсы куәлік береді. Яғни сіз аузыңызбен әрдайым жаман сөз айтатын болсаңыз,
Біліңіз, ақиретте сол ауыз сізге қарсы кепілдік береді. Ей Аллахым, бұл менімен тек қана жамандық қылды, адамдарды сөкті, ғайбаттады, артынан өсейіп өтірік айтты, адамдарға жала жапты, міне адамдардың артынан зұлымдық қылды деп, өзінің дүниедегі жамандыққа қолданғанын ақиретте сол ауыздың өзі сізге кепіл болып, сол істеген күнәңізге өзі кепіл болып, куә болып, сізді ақиретте дозаққа салып береді. Адамның есту қабілеті де, мынау қол аяғы да әрбірі сізге қарсы кепіл болады. Ал енді соларды жақсылыққа жұмсап, дүниеде тек қана жақсы амал жасап, жақсы жерлерге барып, жақсы жаңағы нәрселерді көріп, құлақпен жақсы нәрселерді естіп үйренсек, ондай болса ақиретте олар тек қана жақсылыққа кепіл болады. Және де Алланың алдында біздер үшін олар кепілдігін білдіріп, ей Аллахым, бұл менімен тек қана жақсы нәрсе істеді, жақсы нәрсе естіді, жақсы нәрсе сөйледі деп, Алланың алдында кепілдік болып, сіздің жәннатқа кіруіңізге себепкер болады. Мәселен, мынау телефон деген қазір барлығымызда, мынау мобильный телефон деген барлығымыздың қолымызда жүреді. Адам баласы осы телефонмен ұқтайды, осы телефонмен тұрады азанда ұйқысынан. Адам баласы осы телефон деген дүниеге мүлдем байланып қалған. Бірақ білесіз ба, осы телефон деген заттың өзін жақсылыққа қолдануға болады. Өйткені ақиретте сол да зұлымдыққа кепіл болмас үшін. Осы телефонның ішінен сіз көзіңізбен әрдайым жаман видеоларды көресіз, жаман жаңағы анау бір қандай да бір кішігірім жаңағы роликтерді көресіз, ұятсыз нәрселерді көп көресіз. Мына телефон деген нәрсе адамның өмірін толықтай бұзатын нәрсе. Бірақ осы бұзатын дүниені де біз жақсылыққа қолданамыз. Өйткені қазіргі таңда білесіз, сол телефонның ішінде әрбір телефонда ғаламтор бар, интернет. Міне сол интернетпен адам баласы өзіне пайдалы діни мағлұматтарды телефонына жүктеп, сол жерден Құран үйрене алады, сол жерден хадистерді оқи алады, сол жерден басқа да біздердің қазақтың ата-бабаларымыздың, мәселен Абай атамыздың қара сөздерін оқып, өзін жақсылыққа тәрбиелей алады. Міне бауырлар, адам баласы өзін жақсылыққа бұйырып, жамандықтан қайтару деген нәрсе осы. Құдай қолыңызға мүмкіндік берді. Сіз баяғыдағыдай ойбай кітап оқимын, кітапханаға барамын демей-ақ, үйіңізде жатып, мынау әрбір адам үйіне барып жатқан кезде телефонын бір ішін жаңа ақтарып жатады ғой, не бар, не мағлұмат келді деп. Азында ұйқыдан тұра салып осы телефон іздейді, түні бойы не мағлұмат келіп қалды екен деп. Бірақ сол сіз мағлұмат келген сәтте сол ұятсыз нәрселерді, ішіндегі өзіңізге пайдасыз нәрселерді көруден аулақ болыңыз. Тек қана жақсы, пайдалы, өзіңіздің дүниеңізге, ақиретіңізге пайдалы болатын мағлұматтарды алып үйреніңіз. Өйткені жақсылыққа да, жамандыққа да сізді жетелейтін нәрсе ол өзіңіздің қалауыңыз, өзіңіздің нәпсіңіз. Сіздің қолыңызға бір адам пышақ беріп, ал енді осы мен не істейсіз десеңіз, пейілі жаман адам, ішкі дүниесі бұзақ адам, ол пышақты жамандыққа қолданады. Яғни біреуді сойу мүмкін, бір нәрсені кесіп, бір жерде біреуді қорқытып, бір затын тартып алып, ал енді ішкі дүниесі таза адам, бойында жақсы ниет ұялаған адам, ол пышақпен тек қана бір жақсы істерге қолданады. Үйінде нан туруы мүмкін, сол сияқты бір біреуге бір пайдалы бір нәрселерді жасап беруі мүмкін сол пышақ арқылы. Демек адам баласының өзінің бойында жақсылық ұялып, сол жақсылықпен өмір сүріп үйрену керек. Жаман нәрсе келсе бойыңызға, ол жамандықты жеңіз, жамандықты қайтарыңыз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлем хадисінің өзінде айтады, кімде кімнің жаман бір іске ниеті болса дейді, Құдай тағала сол жаман іске қылған ниеті үшін оған бір күнә жазып қояды екен. Ал егер соны іске асырса, соны жасағандай ғана күнә жазады. Ал енді жақсы нәрсеге ниет қылсаңыз, Құдай тағала сіздің ниетіңіздің өзіне бір сауап жазып қояды. Енді соны іске асырсаңыз дейді, 700 есеге арттырып қояды дейді. Енді әуелде айтқанымыздай, сіз жаман нәрсеге ниет қылдыңыз, соны іске асырмай, сол ниетіңізді жеңсеңіз қалай болады десе, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлем айтады. Егер сол ішіндегі жаман ниетін жеңіп, өзін тәрбиелеп, соны іске асырмай, жаман істен өзін қайтарып тия білетін болса, ондай болса сол жазылған, жаман ниеті үшін жазылған бір күнәні Алла Құдай бір сауапқа айырбастап қояды екен. Қараңызшы, демек сіз үшін күнә болмайды. Міне бауырлар, біз өзімізді белшемізден күнәға бату, ол біздің өзіміздің нәпсімізден.
өзімізді сауапқа жетелеп, жақсы амалға жетелеп, тау-тау сауаптарға ие болу, ол да өзіміздің қалауымыз, өзіміздің ықыласымыз, ниетіміз, өзіміздің нәпсімізден бауырлар. Сол себептен бауырлар, мынау дүние уақытша берілген нәрсе. Әрбіріміз ахиретке барарымызды ойлап жүрейік, қамданып жүрейік. Өйткені қаншама адамдар намаз оқымастан, ораза ұстай алмастан, қандай да бір жақсы амалдар жасай алмастан дүниеден өтіп кетіп жатыр. Алла Құдай ахиретте өзі жеңілдігін берсін. Өйткені ахиретте Алланың құзырына барған кезде ешбір адамнан Алла Құдай сен білмей қалған екесің, сен естімей қалған екесің деген нәрсе үшін Алла Құдай әрбір адамға діннің хабарын жіберіп отырады екен. Міне сол хабар жеткен кезде амалға сырып жақсылықпен өмір сүрейік бауырлар.